Альянс Семей. Қазақ баласын басындағы бағым деп білген. Бұл мақалды не үшін айтқанымды үй тапсырманың барысында түсінесіздер. Сонымен көреміз, Астана қаласы үш бөлмелі пәтерде жалғыз тұратын 25 жасардағы қыз. Кім екен бұл? Таң атпай түскі сағат бірде келіп тұрған? Ойбай, көрші ғой, көрші. Көрші, көрші, көрші. Көрші, туалетіңе кіре ғой, кіре қызым, амамысың, қалай? Жақсы, бәрі шүкір, ақында бәрі жүріп жатырмыз. Не оқал, көрші? Қызым, саған бір бейім дайын болып тұр. Қандай бейім дайын? Ана қатын жұмысқа кетті. Иә? Менен мына жақта шығарып олар шығып тұр. Иә, иә, иә. На баламды жарты сағат сен үйде болсын, қарайшы. Әрине, көрші деген осындай да көмектесу керек. Әрине, қараймыз, әрине. Сол жатқанда мен ұлым біраз ерке. Үйдің бәрін шашады. Үй жарай, баба болсын, ондай болып тұрады. Мама жатырқамай ма? Біраз отыр қайт. Ха? Отыр қайт біраз. А, жарай, дешейін, бәрін көмектесеміз, бәрі жақсы. Әшінде, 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 әшінде. Қызық па деймін, үй? Сөйте бері келдің ба баланы? Енді қой келген. Қайырғали! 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 Жарай, жақсы, көрші, уайымдама, бәрі жақсы болды. Осы еркелетесіз. А, жарай, бәрі жақсы болды. Аха, бара ғой, бара ғой. Кірмей жатып, жинап жатырмын, жинап жүр, ей, жинап жүр, жинап жүр. Бұйды сенің анаң жоқ, бұйдың анасы мен боламын, сенің анаң мен боламын. Анаң кім? Ана. Қатырақ! Ана. Бар ойлбене, бар. Үйкен, ваннада бар бойына. Жан, қуаныштан жоқ отсын ба не? Жоқ, аяғымды басып түсін ей. Үйбай жан, кешірі ғой жан. Жан, өзімді әскерден асыға-асыға күттім. Әйтеуір дегенде келдім да? Міне жаным, бір жыл дегенде сарбаз болдым. Әскерде өте көп қызықтар болды дейді ол. Қандай қызықтар болды? Әскер деген бар ғой, қызыққа толы. Қандай қызықтар? Бұғы бош кәне, бұғы. Қалай бұғы деген? Қонжуич. Жан, ол түкте емес, ол түкте емес. Не істеймін? Осы мына бұғысы не? Жеңілдеу жоқ па? Сиыр деген сияқты. Үй, бас істей ма сені? Неме істеп жатсың сен? Неме істеп жатсың сен? Бас істей ма? Кешір жаным. Бұғысы не? Әскери қызықтарға беріліп кеттім. Енді жаным, мына бар ғой, отан алдындағы азаматтық борышымды өтедім. Менің ендігі арманым жұмысқа тұрып, өзіммен бірге бақытты отбасы болу. Жаным, менің де арманым сол. Іштеймін. Мынауың кім тағы? Жоқ, жаным, сен дұрысын тұрған жоқсың. Білесің ғой, мен Хюндай емеспін. Ой, мен ондай емеспін, жаным. Білесің ғой, мен ондай емеспін, жаным. Білесің ғой, бұл көршінің баласы. Әрине, көршінің баласы болмағанда енді кім баласы болады? Бір жыл ол үйден шыққан жоқсың ғой. Жан, тоқташ, сен түсініп тұрған жоқсың. Айтшы, мен кіммін саған, кім? Ана, қатты дей ме, ана. Басы сыйма сенің аласы, басы сыйма, кет бар, көзге көрмейді. Ал? Жаным, сен мен түсініп тұрған жоқсың, сен түсініп тұрған. Мен бар ғой, өмірімде 7-ші сыныпта физиканы түсінген жоқпын. Ал қазір барлығын түсініп тұрмын, бол. Жаным, сен немеден түсіндің? Ньютонның басына алма құлаған. Жаным, сен... Болды, мен кеттім, болды. Сабыр етші, әскерден жігітімді күтемін деп, кішкентай баланы қарайын деп, барлығынан айырылдым. Бұл өмірде мені ешкім түсінбейді. Я ғой, Қайырғали. Піштейм. Кетші бұл. Өй қызым, не болып қалды? Өмірде сүйікімден айырып қалдым, көрші. Мәселе былай болды. Жағдайың күшті болыпты, қызым. Отыр. Енді біз екеміз қосылмаймыз. Қосыла аласыңдар. Қазір жігітіне хабарлас. Мында келсін, бәрін түсіндіреміз. Алла, Айдар, келші, мен сені сүйемін. Келші, түсіндіремін саған. Бұл келмеді, мен бұны мінезім білем, көрші. Келеді, ойындамын. Көрші, мен бұны мінезім білем, ол келмейді. Мені ешкім түсінбейді.
Қалай түсінбейсің, келеді деймін ол. Енді маған көрсетейін деген осы. Бала мен тастыр не, әкесі мен тастырмақшысын ба не? Жоқ, сен түсін тұрған жоқсың. Уақыт бер. Не түсінмен мен? Уақыт бер, тыңдашы сен, тыңдашы, аяғында айтын сөйлеп сасын, сосын кетесің ғой. Мәселе бұлай болған. Айбет пен заға. Енді өмір ғой болып тұрады. Аңдай мандай. Болып тұрады, еш нәрсе етпейді. Ренжімеңіз енді сіз. Мен сатсын. Балабақшада, балабақшаға апарайын десем, баламды анда кезекке тұру керек екен. Енді мен кезекке тұрамын. Баламды балабақшаға апарамын. Мен енді балабақшаға апармаған соң міне көршіме келдім. Көршімнен сұрадым бір балама қарап беш деп. Енді сен де ренжіме қызым. Жарайды, онда алып кетейін. Сау болыңдар, сау болыңдар. Жүр. Жаным. Сен де мені кешірші. Мен сені шынымен де дұрыс түсінбеппін. Сарбаз болып келдім. Үйде мынандай жағдай. Қарным ашқанын білмей қалдым. Дүкенге барып тағамдар алып келейін. Жүр, әуре болмай қой. Ал бірақ дүкенге бір кеш, түш пара ғана болса, үйде қалған бәрі бар. Түш пара болса, сосын 1 кг картоп, майонез, сосын нан болса, 10 кг ет болса, сосын қант болса да, сірке болса қалғанына, иә? А, жарайды, жақсы. Қалған бәрін алмай қой, қалған үйде бәрі бар. Жақсы, жақсы, жақсы. Қалай тезге қойды? Ай, айжан көршім қалың қалай. Мен ғой үстіндегі көршің. Мен бір балам саған жарты сағат атсақ кетейін, жұмыстарым болып тұр. Көріңіздер ма достар, бала бақшаға бармаған бала тек өзінің емес, басқа адамның да тағдырын өзгерту мүмкін. Сондықтан да әлемнің кішкентай 8-ші ғажайыптары туралы ұмытпайық. Альянс Семей.